Жылдық асқа шақыру. Оразбаев Сержан Жұмабекұлы. Адам мәңгі жүрмейді бұл жалғанда, көнеміз ғой тағдырдың салғанына. Көзімізге ып-ыстық жас келеді. Асыл жар, ардақты әке, өзіңізді сағынып еске алғанда. Бір жыл өтті дүниеден өткеніңе, қоштасып бізден мәңгі кеткеніңе. Рухына бас иіп еске аламыз, амал бар ма тағдырдың өткеліне? Бұл өмір түбі бітер аялдама, жақсылар кетіп жатыр баяу ғана. Алланың ақ ниеті сізге түссін, иманың жолдас болсын, ардақты әке. Құрметті ағайын, туыс, бауырлар, құда, құдағи, дос, жаран, көршілер және барша көз көрген жамағат, сіздерді 2 маусым 2024 жылы сағат 13:00-де өтетін ардақты әке Оразбаев Сержан Жұмабекұлының рухына бағышталған жылдық асына шақырамыз. Мекен жайымыз: Сарыкемер ауылы, Орынқұлова көшесі, 93, Шыңғыс мейрамханасы. Ас беруші: жұбайы, балалары.